Алматы іргесіндегі Тарғап елді мекенінде 1998 жылдары атамұраға деп жалға берген егістік алқабы бүгінде жер дауына ұласып отыр. Ауыл тұрғыны Ақмарал Сергебаева атанасымен сол кезде егістік суармалы жайылмалы жерлерді қосқанда бас аяғы 45 гектарға жуық жер алған. Кейіннен ауыл болып егіннің жылдық өнімінің 5% алып отыратын боп жерді Қуатбай атындағы өндірістік кооперативіне өткізеді. Осы келісімнен кейін 2 жыл ғана жылдық өнімнен өз үлесімді алдым деген Ақмарал Сергебаева бастапқыда жалға берген жерінің азайғанын айтып отыр. 24 гектарға жуық менің үлесі жерім бар. Біз осы жерімді арендаға бердік. Қолымызда техника болмағаннан кейін 2002 жылы нақты түбіртек жағы куәлікті жинап алды халықтан. Бәрімізден жинап алды. Жинап алды да 2002-де қайтадан шарт жасады, келісім шарт. Келісім шарт жасады да мінекей 11 жыл болды. 5% тұрмақ 5 түйір бидай деп берме қойды. Жалғыз бастана жоқ болып тұрған 8 гектар жерін 11 жылдан бері жылдық өнімнен ала алмаған үлесінде алып, кооператив төрағасы Базарбаев Мұратбекпен екі рет соттасыпты. Ұзынағаш пен Талғар соты екі шағымында қанағаттандырмай тастаған. Ақмарал Сергебаева жерін ұжымға өткізген 160-ға жуық үйден құқымды қорғап шыққан жалғыз болғандықтан үнім шықпай отыр дейді. Басқа ауылдастары үлесін даулап бас көтеруге аяқ тартады. Себебі оларда сол жердегі жалғыз жұмыс орны өндірістік кооператив жұмысынан туыстары аластатылуы мүмкін деген үрей. Ұжымда күйеуіңіз кім боп жұмыс істейді ол жерде? Трактаймыз. Комбайн айдайды, трактор айдайды, моторист. Енді ұжым тарады. Тарап баратса, уже дауласамыз біз. Енді 5%-ы менен де басқа пенсионерлер бар ғой үйде, соларға айтамыз. 5%-ы бермейатыр. Десіпті, оны енді алып атқан жоқ, соны не істеп атқан мен білмеймін ғой. Тарғап зейнеткерлері шынымен де ондай мәселенің барын жасырмады. Олар ауылдастарының ішінде жағдайы келгендері, яғни техникасы мен жұмыс күші барлары туыстармен бірігіп ұжымнан жерлерін бөліп алғанын айтады. Бір жыл, екі жыл алдық, сосын көйім, үш теңге алғанымыз жоқ. Үш теңге беруден жоқ. Үш теңге беруден жоқ. Сосын көйім өзіміз, жаңағы бірге ектедік тағы, бауырыма бердім мен жерді. Тарғаптық Ақмарал Сергебаева жерін даулап бармаған жері қалмапты. Ауыл әкімі жаңадан қызметке келгеніне байланысты жағдайдан бейхабар екенін айтып, төленбеген үлесі болса сотқа жүгінуге кеңес берген. Ұжымның қазіргі төрағасы Арстанбек Құрманбаев жұмыс орнында жоқ. Бұған дейін ол да қызметіне келгеніне 3 ай болғанын айтып, нақты әрекетке бара алмайтынын түсіндірген. Ал жерді қабылдап алған Базарбаев Мұратбектің туыстары үйінде жоқ екенін айтып, жоғалған жердің жауабын жаңа төрағада сілтеді. Ақмарал Сергебаева құлау алдында тұрған мына үйінде екі итімен тұрады. Мемлекеттен алған жерін ұжымнан бөліп алғанмен диқаншылықты дөңгелетіп кете аларына күмәні көп. Әйтсе де жерді қайта өткізерде қарыз болып қалудан қорқады.